Өзгеде жаңалықтарға тоқталамыз. Астана бейбітшілік бесігі. Болы бүгін еліміздің түкпір-түкпірінде бір уақытта жазылған диктанттың тақырыбы. Оған қатысуға мектеп оқушыларынан бөлек түрлі сала мамандарда ниет білдіріпті. Осылайша жалпы республикалық шараға атсалысқандар қазақ тілі бойынша білімдерін сарапқа салып қана қоймай, мемлекетіміздің ертеректегі астаналардың тарихымен де танысты. Тақырыпты тілшіміз жалғастырады. Сағат таңғы 11 залда мүлгіген тыныштық орнап тұр. Тек қазақ тілі пәні мұғалімінің сөздері ғана естіледі. Барлық жиналғандардың да назары ұстазда. Жыл сайынғы жалпы республикалық диктанттың биылғы тақырыбы Астана бейбітшілік бесігі. Мәтінде қазақ халқының әр замандағы астаналарының тарихы баяндалған. Бұл іс-шарада қатысатын адамдардың бәрі осы өзіміздің университетіміздің студенттері, осы Петропавл қаласындағы мектептердің оқушылары. Және бүгінгі күнде осы іс-шараны өткізу үшін бізге көмек көрсетіп жатқан ол біздің кітапханаларымыз. Диктант жазу басты мақсаты ол қазақ тілін ары қарай нығайтып, басқа өзге ұлттар арасында да ол қазақ тілінің мәртебесін көтеріп, насихаттау. Раиса Рамазанованың мектеп бітіргеніне 38 жыл болыпты. Сол уақыттан бері оқушы партасына отырмаған нәзік жанды бүгін қолына қайта қалам мен бір парақ қағаз алып диктант жазуда. Зейінімен ынтасы әлі сол қалпы. Мұғалімнің әрбір сөзін мұқият тыңдап, айна қатесіз мәтінді қағаз бетіне түсіруге тырысып отыр. Раиса Рамазанованың айтуынша, татар мен қазақ тілі ұқсас болғандықтан оны меңгеруде аса қиындық тудырмапты. Диктант қиын емес, бізге сол диктант қызықты болды. Естіген сөздері бәрі. Бірінші диктант жазып атырмын. Бірінші. Қуанып отырым, что мынау диктантты жаздым. Жұмагүл Асқарова үшін де диктант аздаған қиындық тудырыпты. 7-ші сынып оқушысы қазақ тілінен әдетте бестіктер алатын. Алайда бүгінгі мәтінді 4-ке жаздым деп отырым. Диктант өзі қиын болды. Сіздері көп болды. Біз мектепте сондай жазбаймыз көп. Но онады көп информация алдым. Жалпы республикалық диктантқа өткен жылы 4000 теріскейлік қатысыпты. Ұйымдастырушылардың сөзінше жылдан жылға шыраға қызығушылық танытушылардың саны артып келеді. Эльмира Садуақасова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.